Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарқаралы ауданында Қасым Аманжолов ауылының тұрғыны ауылдасын атып тастаған. Полицейлер күдіктіні бірден анықтады. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орын басары Қарағанды облысына жұмыс сапарымен келді. Мақсат – өңірлік сайлауалды бағдарламаның іске асырылу барысымен танысу. Қарағанды облысында қайырымдылық керуені республикалық байқауы бастау алды. Конкурс бірнеше номинациядан тұрады. Құжат қабылдау шаралары 30 қарашаға дейін жалғасады. Эпидемиологиялық ахуалдың тұрақтануына қарамастан Қарағанды облысы әлі де қызыл аймақта. Өткен тәулікте өңірде коронавирус шықтырған 170 жағдайы тіркелді. Дәрігерлер әрбір тұрғынды өзінің және жақындары мен туыстарының денсаулығын сақтауға, қамқорлықпен қарауға шақырады. Шахармызда коронавирустық инфекция ауру көрсеткіші алдыңғы аптамен салыстырғанда 15%-ға төмендеген. Жалпы пандемия басталғалы Қазбек би ауданы бойынша 25 мыңнан астам адамнан індет анықталды. Эпидемиологиялық ахуалдың жақсарып келе жатқанына байланысты бірқатар шектеу шаралары да жеңілдетілді. Еске сала кетсек, 27 қыркүйектен бастап той томалақты жасырын емес ашық түрде өткізуге рұқсат берілді. Коронавирустың таралу қаупі төмен, жасыл аймақта тұратындар дастарханына 100 адамды шақыралады. Ал сарыдағылар тек 70 қонақ қарнап жиын өткізуі тиіс. Қауіпті қызыл аймақтағы өңірлерде тойсыз қалмайды. 50 адам шақырып, кішігірім отбасылық мереке ұйымдастыруға болады. Бұл талап адамдар көп жиналатын барлық жиындарға бірдей. Форумдар, конференциялар, басқа да іс-шаралар халық көп жиналатын 50%-дан толықтыру аспайтын және де 50 орынға дейін толтырып өткізуге болады. Мына толымдылығы 70%-дан аспайтын және де 200-ден аспайтын келушілермен көрмелерді өткізуге болады. Діни мекемелерде мына жұма намаздарын жабық жерлерде өткізу сол 20%-дан толтырылуын асырмай жүргізуге болады. Дегенмен мамандар босансуға әлі ерте дейді. Инфекциядан қорғанудың тиімді әдісі вакцинация екенін тағы бір мәрте еске салады. Сондай-ақ вирустың таралу қаупін азайту үшін барлық алдын алу шараларын сақтау қажет. Ол маска кию, әлеуметтік қашықтықты сақтау, қол гигиенасы, үй жайларды желдету және тағы басқасы. Соңғы мәліметке сәйкес 462 мыңнан аса облыс тұрғындары толық вакциналаудан өткен. Қала тұрғындарына айтарым, вакцинация бойынша осы коронавирустық инфекцияға қарсы қазір жүріп жатқан жақсы қолдау білдіруін өтінеміз. Өйткені әркім өзінің денсаулығын қорғау керек және де жақындарын, туған туысқандарын қорғап осы ұжымдық иммунитетті көбейтуге, соны сақтауға сондай деңгейде өзінің үлесін қосады деп есептейміз. Әр тұрғын өзінің азаматтық жаңағы позициясын көрсетіп, дұрыс шешім қабылдап, осы пандемияны тоқтатуға үлес қосады деп сенеміз. Жалпы облыста тұрғындарды иммундау бойынша Приозерск, Қаражал және Қарқаралы аудандары көш бастап тұр. Ал елімізде соңғы 2 апта ішінде коронавируспен ауырғандар саны 60%-ға азайған, өлім көрсеткіші 80%-ке төмендеді. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жолаушылар автобусы экскаватормен соқтығысты. Соның салдарынан 20-дан астам адам медициналық көмекке жүгінді. Полицияның мәліметінше апат кеше түнде болған. Қарағандыдан Сарынға бара жатқан жолда 127-ші бағыттағы автобус жол апатына орынды. Оқиға барысында қоғамдық көлікте 50-ге тарта жолаушы болған. 59 жастағы автобус жүргізушісі көліктердің алдына шықпақ болып, 22 жастағы жігіт басқарған экскаватормен соқтығысқан. Жол апатынан 21 адам зардап шекті. Жарақат алғандардың 5-і Мақажанов атындағы емханаға жатқызылды. Олардың жағдайы орташа деп бағаланып отыр. Қалғандары амбулаториялық емделуге жіберілген. Қарқаралы ауданында ауыл тұрғынының өлімі жылдам анықталды. Тәртіп сақшылары жедел қимылдап, қылмыстың ізін суытпай кіріскен.
29 қыркүйек күні сағат 18:00 шамасында Қарқаралы ауданында Қасмаманжолов ауылынан 3 шақырым жерде даладан денесінде оқ жарақаттары бар 50 жастағы азаматтың мәйіті табылды. Полиция қызметкерлері қылмысқа қатысы бар деген күдікпен ізін суытпай 35 жастағы ауылдың тұрғынын ұстады. Ол өз кінәсін мойындады. Тәртіп сақшыларының айтуынша күдікті сол күні ішімдік ішкен күйде мал бақпақшы болған. Осыған байланысты жәбірленуші оған ескерту жасайды. Осының салдарынан екеуінің арасында сөзге келіспеушілік туындап, соңында ұсталған азамат қарумен жәбірленушіні атып тастаған. Марқұмның денесінде оқ жарақаттарының орны сақталған. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы бірінші тармағы, яғни адам өлтіру фактісіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қылмыс құралы тәркіленіп алынды. Күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Қарағанды облысына жұмыс сапарымен келді. Мақсат – өңірлік сайлау алды бағдарламаның іске асырылу барысымен танысу. Бауыржан Байбек бірқатар кәсіпорындарды аралап, жұмыс барысын көріп қайтты. Партияның сайлау алды бағдарламасындағы маңызды бағыттардың бірі ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларды қолдау. Алдымен Бауыржан Байбек облыс әкімі Жеңіс Қасымбекпен бірге Әл-Фараби атындағы мектеп гимназиясында болып, инклюзияны қолдау кабинеттерінің жұмысымен танысты. Жалпы соңғы 2 жылда облыстың 8 мектебінде инклюзияны қолдау кабинеттері ашылды. Оның 4-теуі болашақ қайырымдылық қорымен бірлесіп жүзеге асырылып жатыр. Инклюзивті тәжірибеден өткен педагогтердің үлесі 32-ден 60%-ға өскен. Создать безбарьерную среду, инклюзивное образование, чтобы наши граждане понимали, они не одни. Аға буын өкілдеріне қамқорлық жасау да Нұр Отан басымдықтарының бірі болып табылады. Қарағанды достық үйі жанында белсенді ұзақ өмір сүру орталығы жұмыс істейді. Ардагерлерді ардақтайық партиялық жоба саясында лингафондық сыныптар, би және спортпен айналысуға арналған зал, сондай-ақ 2 жастағы адамдарға арналған шығармашылық және оқыту сыныптары құрылған. Бауыржан Байбек аға ұрпақты белсенді қоғамдық өмірге тарту үшін осындай орталықтар бүкіл ел бойынша ашылатынын атап өтті. Осындай белсенді ұзақ өмір орталықтарының негізгі мақсаты егде жастағы азаматтар келіп өзінің сұрақтарын қою мәселесі. Мынау бір терезе қағидаты бойынша орталық болу керек. Елбасы өзі тапсырып, Қазақстан бойынша біз айттық, әрбір ауданда, әрбір қалаларда осындай орталықтар болу керек. Люди идут, записываются. Нұр Отан партиялық жобасының арқасында бізде көңілді уақыт өткізіп қана қоймай, компьютерлік сауаттылық сынды күнделікті тұрмысқа қажетті нәрселерді үйренеді. Бізге күнделікті жазылып жатқандар да көп. Сондай-ақ бізде сауықтыру орталығы да бар. Дарынды балаларға да ерекше назар аударылуда. Партия өкілдері Осакаровкадағы жаңартылған техно орталықта болып қайтты. 654 бала үшін мұнда 26 тегін үйірме жұмыс істейді. Оның ішінде бағдарлама студиясы, робототехника, жасанды ой өріс, баламалы энергетика зертханалары. Оқытушылар арасында дипломмен ауылға бағдарламасына қатысушылар да бар. Жалпы өңірде 5 жылға жоспарланған 1814 іс-шараның 25% орындалды. Жыл басынан бері 308 мың шаршы метр тұрғын үй, 72 шақырым газ құбыры, 46 шақырым су құбыры және кәріз желілері салынды. 1,4 мың километр жол жөндеумен қамтылды. 60 миллиард теңгеге мыңнан астам бизнес жобаларға қаржылық қолдау көрсетілді. 20 мыңнан астам жұмыс орны ашылды. Қарағанды облысының 3 мұғалімі жылдың үздік педагогы атағына ие болды. Қостанайда республикалық байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі үздік педагог төс белгісімен 3 миллион теңге ақшалай сыйлықты табыс етті. Ұстазын ұлықтай білген елдің келешегі де жарқын болатыны анық. Биыл 10-шы рет өтіп жатқан мерейтойлық рәсім аса көрнекті ағартушы педагог Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығымен тұспа-тұс келді. Осыған байланысты іс-шара ұлы ағартушының туған жерінде өтті. Оған елдің үздік мұғалімдері арнайы шақырылды. Ұлы педагог Ыбырай Алтынсарин мен үшін жақсы мұғалім. Бәрінен де артық, өйткені ол мектептің жүрегі деген. Шын мәнінде бүгінгі күні тәуелсіз Қазақстанымызда осы ұлы ағартушы педагогтың арманы орындалды деп айтуға болады. Неге десеңіздер, осы ұлы ағартушының аңсаған
айтқан осы педагогтың статусы бойынша үлкен керемет заң қабылданды. Бұл заң ең басымен осы балалардың құқықтарын қорғауға, балалардың бақытты болуына, балалардың өте сапалы білім алуына үлкен жол ашып бергені сөзсіз. Еліміздің бас мұғалімі пандемия кезінде қиындықтарға қарамастан жаңа жағдайларға тез бейімделіп, оқу процесін жалғастыралған үшін педагогтерге алғысын білдірді. Бізде қазақ айтады ғой, көш жүре сөйлет дейді. Сондықтан әлде де біздің білім саласында шешетін, дамытатын мәселелер жеткілікті, осы жұмысты сіздермен бірлесе отырып, жұмыла отырып шешетін боламыз. Жалпы биыл республикалық байқауға 173 өтінім келіп түскен. Байқау комиссиясы үздік педагог атағының 64 иегерін анықтады. Оның ішінде 3 мұғалім Қарағанды облысынан таңдалып алынған. Атап айтқанда шет ауданының Жамбыл Ақылбаев атындағы мектеп гимназияның қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Әйгерім Бүлкенбаева, Қарағанды қаласы Нүркен Әбдіров атындағы жалпы білім беретін мектептің математика және информатика пәнінің мұғалімі Татьяна Харышилова және Балқаш қаласындағы Қазақмыс корпорациясының политехникалық колледжінің электротехникалық пәндер оқытушысы Перизат Дәнибекова жеңімпаз атанды. Олар үздік педагог төс белгісімен 3 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйақы алды. Ізгілікті насихаттап, азаматтық бастамаларды дамыту. Қарағанды облысында қайырымдылық керуені республикалық байқауына өтініш қабылдау басталды. Конкурс 7 номинациядан тұрады. Құжат қабылдау шаралары 30 қарашаға дейін жалғасады. Алдымызда әрдайым таңдау тұрады. Жақсылық жасау немесе оған мән бермеу. Биыл елімізде қайырымдылық керуені байқауы осымен 4-ші рет өткізілейін деп отыр. Яғни туған жердің дамуына үлес қосып, мұқтаждардан көмегін аямайтын жандар кезекті мәрте құрмет қошеметке бөленбек. Конкурсқа игістерімен көзге түскен кез келген азамат қатыса алады. Қарағанды облысы бойынша өтініштерді қабылдау басталды. Өзгелерді өздерінің игі ісімен ынталандыратын және жеке және заңды тұлғалар қатысуға мүмкін. Байқауға кәсіпкерлік субъектілері, қайырымдылық қызметі мемлекеттік қолдауымен, мемлекеттік грант, мемлекеттік тапсырыс алған жеке және заңды тұлғалар қатыса алмайды. Жеңімпаздар жалпы 7 номинация бойынша таңдалады. Ең алғашқы аталым асар деп аталады. Ол халықтық салт-дәстүрді сақтауға бағытталған қайырымдылық қызметті атқаратын жандарға табысталады. Келесі номинация туған жер, яғни туған өлкесіне қайырымдылық көрсеткен лауреатқа беріледі. Содан соң батыл жүрек. Бұл аталым ерлік пен қайсарлық танытқан адамдарға арналған. Ал мейірім жолында номинациясы белгілі бір уақыт аралығында тұрақты түрде өтеусіз көмек көрсеткендерге табыс етіледі. Алдымен әрине облыстық кезең өтеді. Одан іріктеліп алынғандар республикалық конкурсқа қатысады. Қайырымдылық тарихы номинациясы қайырымдылық әлеуметтік мәселелерді үздік жариялаған үшін журналистке немесе шығармашылық ұжымға беріледі. Бала жүрегі номинация төтенше жағдайда көрсеткен ерлігі мен батырлығы және қайырымдылық іске қатысқан үшін 6 жастан 18 жасқа дейінгі балалар мен жас өспірімдерге беріледі. Жануарға мейірім соңғы 7-ші номинация бойынша жануарларды қорғайтын, оларды асырауға көмектескен, сонымен бірге жануарлар әлеміне қатысты мейірімділік пен қайырымдылықты насихаттайтын лауреатқа беріледі. Өтінімдерді қабылдау 30 қарашаға дейін жалғасады. Байқауға қатысу туралы толық ақпаратты Нұрсұлтан Назарбаев қоры және Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығының сайттарынан табуға болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Нұрсұлтан қаласында Қарағанды облысының ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Ол осы демалыс күндері, яғни 2 мен 3-ші қазанда ұйымдастырылады. Елорда тұрғындары ет, көкөніс және басқа да азық-түліктерді қол жетімді бағамен сатып ала алады.
Жәрменке дәстүрлі түрде Хан Шатыр сауда ойын орталық алаңында өтеді. Қарағанды облысының 9 ауданы мен 4 қаласының 126 фермерлік шаруашылығы мен қайта өңдеу кәсіпорындары өз өнімдерін ұсынады. Барлығы 600 тоннадан астам өнімді сату жоспарланып отыр. Сөрелерде азық-түлік өнімдерінің 117 атауы ұсынылады. Оның ішінде 150 тонна ет, 20 тонна сүт өнімдерін, 495 тонна картоп пен көкөніс, 200 мың дана жұмыртқа апарады. Жәрменке Нұрсұлтан қаласының тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті ұсынған санитарлық нормаларды сақтай отырып өткізіледі. Қарағандылық Қыран клубы Қазақстан жастар хоккей лигасында өнер көрсетуін жалғастыруда. Кеше Қарағанды арена спорт сарайында Қыран оралдық Ястребе командасымен алғашқы матчын өткізді. Кездесу 4-2 есебімен қарағандылықтардың пайдасына шешілді. Кездесудің бірінші кезеңі қонақтардың белсенді шабуылдарымен басталды. Бірақ Қыран қақпашысы Альберт Коваль сенімді ойын көрсетіп, қарсыластың есеп ашуына мүмкіндік бермеді. Алаң иелері кезең түгісер тұста шабуылдарына нәтиже шығарып, 18-ші минутта Константин Трибунский есеп ашты. Ал сәл кейінірек Даниил Свинтальский бүркіттердің басымдығын 2 шайбаға дейін жеткізді. Осылайша 2-0 нәтижесімен қарсыластар үзіліске аттанды. Екінші 20 минуттықта қонақтар таразы басын теңестіруге асықты. 28-ші минутта дегеніне жетіп, есеп алшақтығын қысқарта білді. Алайда қонақтардың қуанышы ұзаққа созылмады. 37-ші минутта Владислав Жубунин таблодағы нәтижені 3-1-ге дейін жеткізіп, екінші кезеңді қорытындылады. Шешуші кезеңде де оралдық жігіттер шабуылға иек артып, есепті теңестіруге тырысты. 55-ші минутта қарсылас қақпасынан саңылау тауып, есеп айырмашылығын бір шайбаға дейін қысқарта білді. Бірақ арада 3 минут өткен соң Константин Дуреченский мергендігімен көзге түсіп, кездесуге нүкте қойды. Қорытынды есеп 4-2. Өкінішке қарай бұл ойында жеңіліс таптық. Бапкердің кездесуге құрған жоспарын жүзеге асыра алмадық. Кейбір сәттерде шайба салатын мүмкіндіктерімізді мүлт жібердік. Сәттілікте жетіспеген сияқты. Алаңнан көп қуылып, тәртіпті жиі бұздық. Келесі кездесуге таңғылықты дайындалып, жеңіске жетеміз деген сенімдемін. Жақсы кездесу болды, ешкімнің ұтылғысы келмеді. Ойын плей-офф кезеңінің деңгейінде өтті. Матчқа көңілім толады. Қарсыластарға да рахмет. Кездесуге таңғалықты дайындалып келіпті. Сонымен қатар жанкүйерлерге де алғысым шексіз. Қолдау көрсеткендері біз үшін үлкен көмек. 30-шы қыркүйекте Қыран Ястребы командасына қарсы қарымта кездесу өткізеді. Мирас Сәулехан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықтар жүздескенше.